Ақтөбеде арбаға таңылған мүгедектер көп қабатты үйге өз беттерінше кіріп шығудан қалдық деп отыр. Себебі қазір пандус орнына биік ғимараттарға жедел саты орнататын болған. Бірақ оның бар деген аты болмаса, темір құрсаудың түкке пайдасы жоқ деп налиды. Көтергіш құрал, подъемник, лифті. Оны олды темір ғой, сынады. Оны майлау керек, уақытында қарап тұру керек. Бізде бірнеше жағдай болды. Осы мүгедектік арбадағы адамдар бұл подъемниктен құлап қалған кездерде болды. Біз сондай деңгейге де жетуіміз керек па? Арбаға таңылғандардың мүгедек адамдарға арналған жедел сатыға қатысты айтары көп. Қонаққа бармақ түгілі қала ішіндегі көп қабатты үйде тұратындар сыртқа шыға алмай отырмыз дейді. Кез келген ғимаратта мүгедектер үшін пандус не жедел саты болуы шарт. Соңғы кезде темір қоршаулы заманауи саты салу сәнге айналған. Бірақ оны жарым жандар қолдана алмайды. Ең сорақысы әлеуметтік нысандарда мүгедектердің жайын елемейді. Былтыр 2 емханаға осыған байланысты айыппұл салыныпты. Ал жеке компаниялар мен құрылыс барысын бақылауға ерекше адамдардың құқығын қорғауға тиіс мекеменің тісі батпайды. Бізге шағым түседі әлеуметтік нысандарға. Вот сол уақытта біз бара аламыз. Конкретный факт болу керек. Дәлел, сурет, действительно жоқ, осындай деп. Сондай уақытта ғана біз барып, и то оны біз через правовая статистика тіркейміз. Сосын барып, тіркеусіз біз ешқандай жаңағы құқымыз жоқ.